Kuzeyge geldik. Osu bizim batır atalarımızdan baylanıstı. Kırgen kez kazı bilinçe. Ümürgemine geldik. Al en bak Dilapay. Тағы да жалғасын жалғастырайық. Енді біз суды ашқаннан кейін бізге бағытты көрсетіп үңгір тас бар деді. Үңгір тастың ішінде батырларымыздың таңбасы бар жазып кеткен деп көрсетті. Сонда міне осы үңгір тасымыз осы болды. Бірақ оның ішінде қазір таңбаны көрсетем. Бұл жерде жаңағы Көкжал барақтың қарындасы уақи алып осы аталарымызбен бірге жауға бірге шауып отырған. Сол кезде сол бақытты Көкжал барақ көк тәңірден үңгірдің ішінде алып отырған екен. Енді оның барлығын жаңағы келесі жаңағы 11 жылдан кейін бұл үңгірді біз соншама қолға алып қызықтамадық, көрдік болды деп. Бірақ мына жаңағы тағы да Шекербановымыздың кітабымен дәлелді бұл үңгірдің ішіндегі жаңағы бұл жұмбақ тастың ішіндегі мына жатырананың бұның символы бар екен жатырана. Бұл жаңағы үңгір адам ата хауананың жаңағы Түркістанда ғайберен 40 шілтенде жаңа адам ата хауаның жаңа символ тасы бар. Осы міне мына екі тас сол символ тас міне. Мынау сол. Бірақ бұл бізге түскен ақпарат жаңағы Қайрат Зарыпқанұлы тарихшы, шежіреші жаңағы соның жазуы, соның тарихи деректерін алып бұл үңгірді жаңағы тағы сырын аштық. Олар таңбамен жаңағы батырларымыздың тарихын шежірелерін жазып отырып осы таңбамен қызығушылық болып іске асырып жатса, біз жаңағы батыр аталарымыздың жатқан жерімен жаңағы іске қосылып осы айыртауымыздың жаңағы қаншама қазба, қаншама қан төккен ер батыр аталарымызды не ашып жатырмыз. Ол Алланың құдіретімен әрине. Енді бұл жаңағы перғана қауым, перғауымда алғаш рет адам ата хауананың түскен жері, жер тіршілігі жаңағы көк тәңір сол жерге түсіреді. Сол жерде жаңағы ол жерде де осы адам ата хауаның жаңағы тас пенен символы ең алғашқы сол жерде түскен екен. Сол кезде жаңағы Нұх пайғамбардың жаңағы аяммен алып су басады деген кезде сол екі тас арасы ашылып өткен екен. Ал енді оның жаңағы бір шеті барады да қайда барады? Түркістанға да. Түркістанда тұрады. Енді міне биылғы жылы маған ораза айында аям менен жаңағы үш бұрыш орамал басында үш бұрышы бар тұмар осыған ие бол деп мені бірінші күні оразан аян алдым. Және де үш жаңағы тағы адамзаттың тәнін көрсетті. Сөйтсек ол неге тән десем, ол мына адамзаттың жаңағы жатыр мынау тән не ананың жатыр екен. Мінекей содан кейін ол аяқ астына маған қайрат келіп тағы да хабарласып үш жылдан кейін мен ана үңгір тасқа тағы да барам, сен маған жүр деп әкелген кезде ол біздің жаңағы түп тамы мынаның астындағы жаңағы жатырананы жаңа кітап бойынша дәлелдеп жаңа сандуғаш деген оның жанында тағы көріп келіп ал ол маған мынаның жатырана бала сүймегендерге осы жерге тілеу тілесе алла тағала тілеуін қабылдап баяғы сәбиді болады бесік төбе деп түсті. Ал енді бұны жаңағы сыры әлі көп. Мінекей мына жерден бұны орта бел деп түсті. Орта бел жаңағы
bir orta beri mına şağıstan mini tabılıp jatkan adam ata havananın janagı mini o al en janagı bar birincisi janagı bir qavım bolsa iki ortası osı üçüncüsü janagı Türkistan boldu sonda üç qıyan degen attı janagı Qayrat Nazarovqanulu kitap çıkardı son alıp oqsaŋızlar üç qıyanın üç sırrı var o üç tumar qazaqtın tas bulayna mini tavdar Әне тұр, бұның барлығы үш саны мен бекітілген сырдары бар, жаңағы тұмар белгісі бар екен. Ендігі міне тағы да көрсете кетейін. Бисмиллаһир-рахманир-рахим деп, мынау көресіздер. Айта берейін. Мынау ендігі жаңағы адам атаның хауананың символы екі тас. Бірақ сол Түркістанда білсеңіздер, кірген кезде жаңағы қолтықтан кіреді дейді, сол жерде шырақшы тұрып, жаңағы қалай кімді кіргізеді, кімді кіргізбей қысып тастайды, өткізбейді. Оның барлығы жаңағы Түркістандағы сол шырақшы атамыз бізге айтып отыратын. Сонда өте алмағанда қолтықтан өтіп кететін. Қолтық деген жаңағы адам ата хауана мына періштесінің қолтығына ұстап жүрген екен. Түскен екен көктен. Сонда жаңағы көктен түскен кезде мынау міне қолтықтас. Мынау ана, мынау ата. Символ ғой. Сонда мына жерге міне кірген кезде ана жаққа басыңызды үйіп, тілеп, тілеуіңізді істеп, мынау иық. Мынау иық. Мынау басып кіресіздер. Мынау иық. Иық басып. Тұрыңыздар ғой. Мынаған басыңызды иесіздеп, жаңа тілеу тілеп, мынау қолтық. Мынау қолтық періштенің. Сәлем беріп тұр періштеге, бір алғашқы періште ғой. Соған сәлем беріп былайынан кіресіздер де, одан кейін ар жағымен өтіп, мына тастан екі, бұл тән деп оңыздар, жатыр ана, ананың жатыр. Сонда мынайынан кіреді, бала, арғай шығыңыздар. Жоқ болған, арғай кіресіздер. Бұл жерден жаңағы кейбіреулері кіре алмайды, қысылады, бойдары, қарадары, күнәдары көптерін қысып тастайды. Сондай жаңағы қатты қуаты, энергиясы бар бұл тастың. Өте керемет тамаша жер. Так, кішкене қазір мен ақпарат беріп алайын, сосын көрсетемін сіздерге. Мынау осы жерге отырып, жаңағы тәннен кіріп шыққаннан кейін баланың жаңағы бір тамшы жаңағы судан адамзаттың жаратылатыны рас. Сонда жаңағы жатырда үш қараңғылық болады дейді. Үш қараңғылық жатырдың әне символы тұр. Үш бөлік. Бөлік. Біреу, екі, үшеу. Мынау үш жатырдың жаңағы ананың жатыры. Содан мына еңбек деп жаңағы ана кеудені топыраққа қоясыз. Адам топырақтан жаратылған деген мағынаның өзінде осы символдың белгісі бар. Былайынан ана мен өтіп, ана үңгірге кіресіздер. Бір қамшының жаңа Не керемет. Вот это мне үңгір. Біздің білгенімізден білмегеніміз қаншама. Мынандай керемет жер. Суда келіңіздер.
Suda da gelmişsin. Bugün gece akşam mı? Kısret ama. Tanba da gelmiş. Ha, mal ne tanba? Bütçe tanbaşa. Karanızlar ne? Öngördün ішіндегі таңбалар қазір ол таңбаға су шашқан кезде бақыт көлапай анық көрінеді е. Қазірдің өзінде міне бұл таңбалар көрініп тұр. Бұл деген қандай керемет құдірет. Енді жанағы ана үш қиян деп жанағы кітабында тағы да жазылған жанағы жатыр баланың уже бекітіліп үш қараңғылықтан өтіп бала бітіп уже мына осы үңгірге 9 ай 9 күн толғауын осы жерде бекіткен. Осы жерде. Демек мына жерден адам анадан жаңа туғандай тазарып шығады ғой. Оның құдірет енді осының жанағы міне көрдіңіздер ғой бұл жанағы жатыр жатыр ананың осы осы жердегі жанағы символдың өзінде жанағы енді мына біздің жатырымыздағы жанағы бала осы жерде тоғыз ай толады содан жанағы шығады енді бұл неге осындай бұл ақпарат тағы да бізге келіп түскені бұл жердің құдіретінде қаншама дәуір өткен Нің бұрынғы енді ақпараттар солай шығып жатыр. Бұл жер шақалақ жатыр деп бұл дейді. Шақалақ дүниенің көзін жарығын көрмей кеткен шақалақ деген білесіздер. Жаңа туған баланы шақалақ дейді ғой. Иә, сол жатыр, сол болған екен. Енді ол сол соғыс дәуірінде екен, оны бір Алла біледі, сонда шақалақ қалған екен. Соны жаңағы осы жатыр ана деп ананың жатырын символ қылып осыған. Жаңағы тілеу тілегенде осы жерге тілеп қалампыр апамыз ем жүргізіп шоқ беріп түні өтіп тілеу тілеген кезде сонда жаңағы тілеуі қабыл болып дүниеге балалар келген екен енді жаңа қаншама ана жерден өткізген кезде анадан жаңадан періште болып шыққандай жаңағы тазаланып шығады кейбіреулерін қысып кейбіреулерін жылатады кейбіреулері өздерінің белгілерін алып жатады соның барлығы құдіреттің күшін өзі келген адамдар көріп жатыр және енді бұл жерде аталарымыз жаңағы қалампыр апамыз жаңағы көк тәңірден уақи алып жаңағы соғыстың бақытын көрсетіп отырған екен бұл жерде батыр жаңағы бүкіл аталарымыз осы жерде қамалды бұзудың амалын ойластырады сонда көкжалбарақ қарындасы жаңағы қалампыр апамыз сұраған екен біз қамалды қалмақтардың қамалын қай уақытта аламыз деп екі айдың көлемі жүреді екен ала алмай а ол қамал жаңағы сібе ойында осы өскеменнен 55 километр жерде алғабас ауылының бойында жатыр екі тас таудың ортасында қалмақ жоңғарлары болған екен содан қалампыр апамыз оларға екі күн екі рет барасыңдар шабылуға үшінші ретінде қамалды бұзасыңдар деп бақыт берген екен содан тайынты ауылына жаңағы қарағайдан жасалған 200 метр жаңағы баспалдақты ойластырады екен сати атамыз сол баспалдақты жаңағы іске асырып жаңағы қамалды тасты биік тау тастың үстінен шығады да тура қалмақтар тұрған жерге бірақ түсіп қыран топан сол жерде соғыс болады мая батыр көкжалбарағымыз жаңағы қабанбай атамыз бастайды екен кіріп сол кезде жаңағы ал амалын тапқан жаңағы сати батыр ата болады жаңағы қарағайдан 200 неме алып баспалдақ алып сондай биіктікпен сол кезде соғысқан екен мінекей сол жердегі жаңағы тағы да онда жаңағы бұл кітапта осының барлығы деректер жазылған кітап бойынша ашылып жатыр
осының барлығы. Ол жерде жаңағы алты қанаттым осындай тас болады. Сол тасты жаңағы көк жалбарақ пен жоңғардың олардың да бір төре батырлары шығып бәсекеге түседі. Осы жаңағы алты қанат тасты көтеріп жоғары қарай таудың етін жоғары қарай бәленбай метрге шығарғанда сол жеңіс біздікі болады деп ақырында сөйтіп шешеді. Бірақ та біздің көкжал барақ атамыз оны шығарады. Жоңғарымыз жаңағы жерлет айтқан сөзінде тұрмайды. Оның ішінде жаңағы тағы да бір басшылары мен оған келіспеймін деп бұл батырдың сандырағы біз бермейміз қан төксеміз деп ары қарай тағы да жаңағы соғысты жалғастырады екен. Сөйтіп отырып біздің аталарымыз жеңеді ол жерден, ол жерден кетіп, осы жерден қайта кетіп Алакөлге кетеді екен. Алакөлді енді ана сол жақта жаңағы Қабанбай атамыздың жатқан жерін бардық қой өзіміз Алакөл жақта. Түбінде сол жақта тағы да қырғын болады екен. Алакөлде жаңағы қаншама осы жаңағы Сібі бойынан қаншама жараланған батыр аталарымыз бар, аттары бар, соның барлығы бар. Сол жерде қалампыр апамыз жаңағы бақтап сол жерде ем жүргізеді екен суына түсіріп. Сонда жараның барын жары. Содан кейін де оның соғыстары болынады. Оны кітаптан оқисыздар қалған жалғасын. Ендігі сонда мына жерде үңгірде отырып, әрбір сонда жаңа соғысқан жерлерінде таңба тастап кетіп отырған. Бірін бірі біліп отырған. Біз ана қай жерде жаңағы кімдер болған біліп отырған үшін таңба тастаған екен. Бірақ сол таңбаны ол кісілер мәңгілікке қалып қалған. Міне қазір мен мына тағына көрсетем. Бұл міне беті былай көрінгенмен су шашқанда қатты көрінеді. Оның барлығы тағы кітапта деректе бар. Бұл таңба жаңағы қызыл топырақ пен темірдің тотынан қайнатып отырып жасайды екен. Охра деген жаңағы таң немене бояу болады екен. Сонымен жасап жаңағы міне түсі де сондай иә, қызыл құм болып тұр. Қазір ол көмле болады. Міне керемет таңбалар анық көріне бастады су шашқан кезде. Біздің ата бабаларымыз қандай киелі болған, қандай білімді дана болған. Енді мынау жаңағы таңбаның сырын енді қаншама мына жерде жаңағы қасиетті адамдар ақпарат алып жатқан, жаңағы дерек алып жатқан адамдарымыз бар. Сонда бұл таңбаны міне кітап бойынша мынау человеческий знак дейді. Мынау енді адамзат сол кезде бүйтіп тұрғанын көрсетеді кітап бойынша. Бұл ал енді тағы да енді көріпкелдердің көруі бойынша бұл жерде корейдің төресі келсе қатты оқиды дейді. Бірақ та бұл белгі әртүрлі, бірақ мағынада емес. Бұл жерде біреу көреді найзаны, жыланды көріп жатады. Ал енді мұнайынан кетіп бара жатады да мына таңбаныла міне мына жерден дағы бір қызыл бүйтіп отырып кетеді. Таңбаны осылай бағытқа тастайды. Неге деңізші? Олда жаңағы Әлияның ақпаратында осы жуықта келгенде Әлия тағы да айтты. Ол мынау кеттік деген таңбаны көрсеткен екен. Ол со кезде атаның айтуын бойынша біздің дейді, біздің осы жау мен қырылысып жүрген кезде де сатқын болған ортамызда дейді. Сол сатқын біздің қызымызды сатып ана жоңғарларға беріп жібермекші болғанда біз оны біліп қойып кеттік деп мына бақыт сізіп кеткен екен. Содан бермеген екен жауға. Сондықтан да жаңағы бұның жаңағы бір таңбасы сол болып шешілді. Оны да жаңағы Әлия осы жолы көріп келдік. Мен өзінің мықты өзінің қасиетімен үшінші көзінің ашылуы бар. Осы міне Әлияның бір Алланың арқасында, екінші Әлияның жаңағы өзінің аталарын көріп жетегінің арқасында ашылып жатыр. Ол Әлияға да Алла енді бала шағасын қызын көр деп осымызды ашып беріп жатқан сол. Ал Қайрат жаңағы Зарыпқан ұлы мына кітапты жаңағы үш қиянның барлығын осымен дерекпе ашып бізге көзімізді тағы да жеткізіп жатыр. Содан кейін жаңағы Айыртау, міне бұл Айыртау ғой, Айыртаудың етегінде сандық бар. Бұл сандықты жаңағы ерте кезде бұл жерде тұрған кісілер бар. Сол кісілерді сарапамыз бар. Сарапамыздан биылғы жылы әкеп сол сандықтың бетбейгесін жаңағы барып отырып біраз жеріне бардық, ары қарай бара алған жоқпыз. Ол сандықта жаңағы
Кезинде бир солдат чыкты деп окуса айтты. Коюнда малтыгы бар. Биз бала кезимизде солдат чыккан үңгүр бар экен ошо жерде. Вот. О жерде барымталдар сол жерде неме эткен болгон. Барымталдар. Энди аны келеси жылы көрсөтөм. Бул жерде сандыкта жанагы огусту сарап айтат. Анын жана бетинен биз кийгизден басылган алгы көнө заттардын баарын алып чыктык дейт. Ал сандыктын өзү домунак келген, козголоп тас тас дейт да. Onu hiç kim aşanmadan kaç adamdır vargan bırak hiç kim onun sırrın onun yani Allah bilir kim aşatın kim geyi aşkı zaten o bir biz o su kazakka vergen bir kundu bir o sır var diye oylayım yani. İyi canım sati atamızın basında zikir salgan gezi mi nat bilmek getirdin sandık göründü sol sandıktın ağzı aşıldı aşırı batkanın görsetti sol sandıktın ağzının. Енді шынымен ойлап қарасақ, кезінде ата-бабамыздың кезінде ешқандай қазіргі замандағыдай ұялы телефон, интернет деген болмады ғой. Сонда біздің сол дана ата-бабаларымыз қалай бір-бірімен тілдесіп, хат-хабар алып отырған. Осындай белгі қалтыру арқылы қай жерде не болып жатқанын, қалай бағыт, қалай жүру керек екенін осылай арттарына қалдырып отырған. Енді бұл да өте керемет. Осындай жерлер бізде қазақ жерінде өте көп, көптеп ашыла берсін. Бақытгүл апай, сізге көп-көп рахмет, алғыс мыңда бір. Осындай керемет, тамаша жерді көрсеткеніңізге, берген ақпаратыңызға, шынымен де мына біздің ата-бабамыздың қаны мен терісі мен жаңағы осындай тамаша жерлер бізге ұрпақтарына мұра болып қалғанына мыңда бір шүкір, мыңда бір тауба, тағы да бойды қуаныш кернейді. Біз шынымен де сондай мықты текті қазақтың ұрпағымыз. Сол тектілікті арғарай жаңғыртып, осы біздің бастауымыз тек қана алдыға қарай өрби берсін. Осы жолымыздан Алла Тағала бізді тайдыра көрмесін. Барлықтарыңызға еңбектеріңіздің жемісін, береке, бірлігін берсін. Ал енді біз міне қалампыр апамыздың осы үңгірде отырып, көк тәңірден хабар алып отырған жерінде отырмыз. Жаңа өздеріңізге көрсеткендегідей осы жерге зікір салынып, Құран бағышталды. Енді осы зікірден алынған ақпараттармен бөлісе кетейік. Зәбида апай, өзіңіз қандай ақпарат ала алдыңыз? Бисмиллахиррахманиррахим. Осы жаңа зікір басталғаннан бастап парлап көзіме жас келді. Содан зікір біткенше, Құран аяқталғанша бәрін жылап отырдым. Және де ең басында зікір басталған кезде қаламбір апаның бейнесі қасымда жүрді. Содан кейін бір кезде бір нәрестені көрдім, шырылдап жылаған жаңа туған ба шақалақ, иә, сондай нәрестені көрдім. Содан кейін ол кісі айтты, бойыңа күш қуат құйдым дейді, қасиетіңе қасиет қостым деді, бойыңды тазаттым деді. Содан кейін айтты, жылама деп басу айтты. Сонда айтты, ұлың Нұржан биіктен көрінеді, тақуалықты ұстайды, Құран оқиды, бәрі жақсы болады, нәресте де сүйеді деп айтып кетті. Және де мына жерде қасыма келді де маңдайымнан сипап, ақпарат шыңдалсын деп айтып кетті. Ақпаратың шыңдалсын деді. Қабыл болсын. Сәуле апай, өзіңіз бөлісе кетіңіз. Бисмиллахиррахманиррахим. Жаңа осы үңгірдің ішіне келгенде, бақыт сөйлеп жатқанда, мына үңгірдің ішінде түрлі түсті аңдардың бастарын көрсетті, атаның басын көрсетті. Одан кейін зікір оқылғанда әппақ құстар ұшырды төбеде. Одан кейін барлықтарыңызды
жаппай тазарттым деди калампыр атам. Одан кийин шаңыракты көрсөттү, кигиздин төбөсүндөгү шаңыракты көрсөттү. Одан кийин бир бурунку көне замандын дөңгөлөгүн көрсөттү, темир арбанын дөңгөлөгүн. Онун ичиндеги ичинде былай-былай агачтар эмес, мындай мындай шок кошкар мүйүздөрдү. Мүйүздөр менен безендирилип койгон экен. Содан кийин мындай бир таңбаны көрсөттү. Мындай таңба көрсөттү. Ушундай. Одан кийин со. Жаксы кабыл болсун Гүлнар апай. Бисмиллахиррахманиррахим. Зикр окуп басталды аткан кезде мынанын ичине үлкөн куран кус келди. Бүтүп канатын жайып өттү. Сол кезде барлыгыбызды тазалады түгөлүбүздү. Одан кийин жылан көрүндү да, алгы жылан маган карай бүтүп аузун ашып калган кезде мен шагып алгандай болтам, мен өзүмө денеме эм жүрүп кетти. Катты тазалады. Одан кийин ана көрүндү. Үлкөн ана кийими калын кийинген, энди сол киши көрүндү да, ана эмнеди уршукту, биринчи уршукту бердик, кадимдей колума мен аны алдым. Одан кийин асат аякта келген кезде мен ал асат аякты алмадым. Содан ол киши асат аяктын ортага койду. Ол асат аяктын басында аппак мындай чылтыраган тасы болду биринчи көрүнүшүндө. Одан кийин экинчи көрүнүшкө бейнеленген кезде сол асат аяктын басында бөрүк болду. Кыздар кийди кой бөрүк. Одан кийин ол бөрүктөн андай ага жан жагына бир калай деп айтып түшүндүрсөм, алгы бөрүктө былай жан жагына карай таралып турган жип сыяктуу болду. Баарына ол бүтүп жиптер ана бөрүк өзү турду, ана жип бүтүп айланып баарына жарык шашып турду. Ошол калампыр анабыз эми кезинде калмактар менен жоңгор чайкашы кезинде жараланган экен. Одан кийин эмне көрүндү мына жерден? Үлкөн сур каскыр. Одан кийин да көрүнүштү, эң акыркы көрүнүштү, мынанын ичинде баарына жап жарык жылы нур толуп кетти. Жаксы кабыл болсун. Энди жылы нур дедиңиз го, маган осу үңгүрдүн ичинде жанып турган от көрүндү. Дал осу ортосунда от жанып турду. Сонун энди сиздин айтканыңыздан кийин ойлонуп отурмун, сол оттун жылуума бизге берилген деп. Содан кийин мен айтпай унутуп кеттим. Х арпин көрсөттү да, сонун хромосомдор деди. Жаксы, акпараттарыңыз кабыл болсун. Ямуратхан ага, жалгастырып жиберсем, жалгастырганда маган жалпы эм жүрдү го. Ал көргөнүмдү айтатын болсам, жана каскыр дегенден эсиме түшүп атат да. Каскыр сол маганын да көрсөттү. Баш жагынан былайынан жүгүрүп бара жаткан каскырды. Одан кийин тырнак кусун көрсөттү. Тырнагы бар го, ак айтып өчмө. Сол экөөн көрсөттү. Ал былайынан эм жүрдү, эм. Жаксы, баардык акпараттарыбыз кабыл болсун. Бүгүнкү зыяратыбыз кабыл болсун. Сапарыбыз оңунан болсун, жалгасын таба берсин. Ал энди халайык. Келеси кездешкенче аман сау болайык. Аминь.